31 мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Бұл күн 1997 жылы арнайы жарлықпен бекітілген болатын. Осыған орай Шымкент қаласындағы жастар ресурстық орталығында Қазақстандағы аштық пен саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күніне байланысты жиын ұйымдастырылды. Тарих, тағылым, тұлға атты тарихи танымды ғылыми тәжірибелік конференцияны тілші әңгімелейді. Алқалық жиынға Шымкент қалалық ардагерлер кеңесі, Түркістан облыстық қоғамдық саяси тарихи архиві, Шымкент қалалық саяси қуғын сүргін музейі, Ұлттық құндылықтар академиясы қоғамдық бірлестігінің Шымкент филиалы мұрындық болған. Конференцияға зиялы қауым өкілдері, жоғары оқу орындары, колледж студенттері, кітапханашылар, архив және музей қызметкерлері келді. Іс-шара бағдарламасында Қазақстанда аштық пен саяси қуғын сүргін құрбандары жайлы заманауи зерттеулердің көркем туындыларынан көрме жұмысы және деректі фильмдер ұсынылды. Биыл біз арнайы осы күнге орай тарихи танылымды ғылыми тәжірибелік конференция ұйымдастыруды ұйғардық. Енді бұндағы мақсатымыз сол жаңа айтқандай саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу болатын болғаннан кейін сол кісілерді еске алып арнайы конференцияда бір тағзым ету мақсатында ұйымдастырылып отқан конференция деп түсінсеңіздер болады. Көріп отқандарыңыздай көрменің барлығы осы біздің архив құжаттарының негізінде жасалған көрмелер, түп нұсқа құжаттармен жасалған. Саяси қуғын сүргін құрбандарына біздің архивтің құжаттарында өте үлкен құжаттар бар, түп нұсқалар. Оның ішінде айтатын болсақ 28-30 жылдары байқұлақтарымыз қуғынға ұшыраған, одан 37-38 жылдары саяси қуғын сүргінге жазсыздан жазсыз жазылған азаматтарымыздың 500-ге жуық құжаттары бар. Зобалаң жылдары елімізде 125 мыңнан астам адам қуғынға ұшыраған, 25 мың адам ату жазасына кесілген. Жазықсыз жазылғандардың қатарында Бөкейханов, Байтұрсынов, Тынышбаев, Дулатұлы, Рысқұлов, Жұмабеков, Сейфуллин, Жансүгіров, Майлин, Асфендияров сынды қайраткерлер мен ұлт зиялылары бар. Саяси құрбандар лагерге жіберіліп отырды. Қуғын сүргінге ұшыраған азаматтардың әйелдері де Ақмола облысында орналасқан Алжир лагерінде азапталды. Қаратаудың ар жағында халық Созақ селосындағы белсенділердің конторларын өртеп, басшыларына ұстап оларды неғығаннан кейін оған Москвадан, Ташкенттен қызыл әскер аттандырылған. Бұл Совет үкіметін құлатуға арналған көтеріліс деп түсіндірілген. Шын мағанасында мүлде үкіметті аударуға, үкіметке қарсы болған тірлік емес. Үкіметтің саясатын дұрыс жүргізбеген жергілікті белсенділер мен басшыларға қарсы жасалған көтеріліс еді. Сондықтан амал жоқтан соған баруға мәжбүр болды. Бәрібір өлетін болсақ күресіп өлейік дейтін қазақтың кәдімгі қарапайым пиғылымынан соған қарсы шықты. Жаңағы келген қызыл әскерлер қырып салды халықты. Мешіттің төрт жағынан төрт терезеде тұрып мешітте отырған адамдардың бәрін атып тастады. Мыңдаған адам сотсыз, тергеусіз атылды, жас балдарға дейін атылды. Осының өзі халыққа жасалған кешірілмес қиянат еді. Бұл тарихи танымдық іс-шара барысында жастарға Қазақстандағы аштық пен қуғын сүргін саясаты және оның зардаптары жайлы заманауи зерттеулер, түп деректер, жарияланымдар мен көркем туындылар таныстырылым арқылы бабалар аманаты және ұлттық құндылықтарды насихаттау мақсатында қарастырылады. Сонымен қатар жастарға саяси қуғын сүргін құрбандарының ұлтшылдық патриоттық рухтағы асыл мұрасын үлгі ету және зерделенген зерттеулер әлемінің рухани танымдық бұқаралық сипатын баяндау, жариялау әдістемелік ғылыми тәжірибелік тұрғыдан дәйектелді. Мен өзім осы музейге қызметке келген кезімде бір-бірлеп отырып санасам, 1,5 мың адамның тізімі бар екен. Сосын осы жұмыспен мен айналыса бастадым. Қаланың өзінде қазір саны 2,5 мыңға жетті. Толықтай. Толықтай біздің қолымызда фамилиясы, аты бәрі бар. Оны біздер мынау Россияның сайты ашылған кезде ішкі істер жаңағы оларда да УВД дейді ғой, содан таптық, одан алдық. Басқадай өзіміздің Қазақстанның мұрағаттарына, архивтеріне хат жазу, іздеу арқылы таптық. Сосын бізге ұрпақтар келіп өзінің атасын іздейтін, бабасын іздейтін ұрпақтар пайда болды. Міне осының нәтижесінде жинақтай келіп біз қазір 2,5 мың адамға толтырып отырмыз және ол тізім менің қолымда бар. Конференцияда ел тарихындағы ақтаңдақтардың тарихи тағылымдары, тарихтан тағылым, өткенге тағзым, зобалар
қобалан жылдардың зұлматы немесе қасіреттен қасиетке айналған тәуелсіздік туралы тақырыптар қозғалды. Қазақстандағы аштық пен саяси қуғын сүргін зардаптары, аштықтың ашты шындығы, түп нұсқалар, деректер, зерттеулер тақырыптарында баяндамалар тыңдалды. Қатысушы ардагерлер мен жастар арасында ұрпақтар сабақтастығы кері байланыс кезеңінен соң ұйымдастырушы модераторлар мен спикерлердің ой тұжырымдары тыңдалып қорытындыланды. Кенжехан Дүйсенбір, Улан Рүстем, Диана Алиғызы, жаңалықтар.